Газ станциясында қақпанға түскен шипалы паразит құбыжық, ол үнемі эволюцияланып тоқтатуға болмайды. Фильм шағын газ станциясынан басталады. Онда бензин құюшы қызметкер білей бұталардың арасында бірдеңенің қозғалғанын байқайды. Алғашында ол оны мысық деп ойлайды, бірақ ол жұмбақ тіршілік иесі болып шығады. Ол кенеттен оған қатты шабуыл жасайды. Фильм одан кейін орманның ортасына кемпингке баруды жоспарлап жүрген жас жұпқа ауысады. Әйелдің аты Поли, оның жігіті Сет. Бірақ олардың жоспары бұзылады, өйткені олардың шатыры зақымдалған болып шығады. Сондықтан олар кемпингтен бас тартуға мәжбүр болады. Олар жақын жердегі мотельді іздеуге шешім қабылдайды. Заттарын жинап, ретке келтіру кезінде Сет бұл аймақтағы ағаштарды кесуге тыйым салынғанын түсіндіреді. Ол орманның үкімет бақылауындағы қорғалатын аумақ екенін, яғни ол өте табиғи күйінде сақталғанын және адам қызметімен көп өзгертілмегенін айтады. Барлығын аяқтаған соң олар жолға шығып, басты жолға қарай ең жақын мотельді іздеп кетеді. Одан алыс емес жерде қылмыскерлерге ұқсайтын тағы бір жұп, Денис пен Лейси Мексикаға бара жатқан еді, бірақ олардың көлігі жолдың ортасында бұзылып қалады. Амалсыздан Денис пистолетін алып, барлық заттарын, соның ішінде көлігін тастап кетуге шешім қабылдайды. Осылайша олардың ізін жояды, өйткені олар қылмыс жасағаннан кейін полициядан қашып жүрген еді. Көп ұзамай олар Поли мен Сетке кездесіп көмек сұрап жүрмін деп жалған сөйлейді. Бірақ Денис пен Лейси шын мәнінде олардың көлігін ұрлауды жоспарлайды. Поли мен Сет кетуге рұқсат алмайды, олар кепілге алынады. О, құдайым, полиция көлігі. Жай және оңай, иә, сен маған сеніп, алаңдатушылыққа сен. Маған сен. Стандартты емес, жақсы. Сен артқа отыр, Лейси алға. Жол жүру кезінде Денис олардың әмияндарын алып, телефондарын тастап жібереді, сонда олар көмек шақыра алмайды. Бірақ олардың сапары жолда өлі жануарға соғылып, доңғалақ тесіліп қалғанда үзіледі. Поли мен Денис оны қосалқы доңғалаққа ауыстырады. Зақымдалған доңғалақты көтеріп бара жатқан Денис кездейсоқ саусағының ұшына өткір шипамен шаншылады. Сол уақытта Лейси мен Сет жануардың мәйітін қарап жатады. Лейси оны өзінің Джинджер атты иті деп мәлімдейді. Сет биология бойынша студенті болғандықтан Лейси оны тірілтіп көруге мәжбүрлейді, дегенмен жануардың денесі жыртылған және таңқаларлық шипалармен жабылған болатын. Жануар әлі де аздап қозғалады. Сет оған қолын тигізгелі тұрғанда, тіршілік иесі табиғи емес жылдамдықпен қозғалады. Шошып үрейленген Лейси оны бірден атып тастайды. Қозғалтқыш жақсы. Лейси үрейге толы болғандықтан, олар тез арада жерден кетеді. Бірақ ескі доңғалақтағы шипа әлі де тұрып, өздігінен өсіп қозғала бастағаны байқалады. Бұл шипалар Денистің саусағын тескен шипалармен бірдей болуы мүмкін. Әлі де үрейленген Лейси өзінің иті Джинджердің оған ертерек шабуыл жасағанын айтады. Бірақ Денис оны тез тыныштандырып, Джинджердің шын мәнінде көптен өлгенін, олар көргені орманнан шыққан жабайы жануар болуы мүмкін екенін айтады. Лейсидің жағдайы тұрақсыз екенін байқап, Денис оның соңғы рет дәрі ішкенін сұрайды. Лейси кеше ішкенін айтады. Көп ұзамай олардың көлігінің радиаторы істен шығады, сондықтан олар фильмнің басында көрсетілген шағын газ станциясына тоқтайды. Сетке бензин құюға бұйырылады, ал Поли мен Денис радиаторға салқындатқыш сатып алуға кетеді. Лейси дәретханаға баруды шешеді. Дәретханаға кірер алдында Лейси қорқынышты нәрсені көреді. Алғашында жұмбақ тіршілік иесі шабуыл жасаған газ станциясының қызметкері Блейк әлі тірі, бірақ өте нашар күйде, денесі қара шипалармен жабылған. Үрейленген Лейси Дениске көргенін айтады, бірақ Денис оның галлюцинациясының күшейіп бара жатқаны деп ойлайды. Көп ұзамай Блейк шынымен пайда болып, Лейсиге шабуыл жасайды. Денис бірден оны атуға тырысады, бірақ атылғаннан кейін де ол қозғала береді. Жағдай қауіпті болғандықтан, үшеуі дүкенге жүгіріп кіріп, есікті құлыптайды, Лейсиді сыртта қалдырады. Жағдайдың қаншалықты ұшқары және қауіпті екенін көрген Поли полицияға қоңырау шалуға тырысады, бірақ Денис оны тоқтатып, телефонды сындырып тастайды, өйткені ол билік өкілдерімен араласқысы келмейді. Поли пистолеттің сабымен ұрылады, телефон сымы үзіледі. Сол қызу жағдайда да Денис кассадағы барлық ақшаны алады. Лейси үшін алаңдаған Денис оны тексеріп, денесі әлі қозғалып жатқанын көреді. Ол оны дүкенге кіргізбек болады,
Бірақ Сет тоқтатып, Блейктің денесі әлі қозғалып, кез келген сәтте шабуыл жасай алатынын ескертеді. Сеттің ескертуін елемей, Деннис сыртқа шығып, Лейсидің денесін баяу сүйрейді. Мүмкіндікті пайдаланып, Поли есікті құлыптап, Деннисті сыртта қалдырады. Бірақ Сет оған есікті ашуға кеңес береді, өйткені Деннис оларды кез келген уақытта атуы мүмкін. Деннис кіргізуді сұрап жатқанда, Лейсидің қолы кенет өздігінен қозғалып, оның аяғынан ұстап алады. Деннис шошып, әрең қашып, ішке кіріп үлгереді. Есігіңді аш. Ашып жібер, Құдай атқыр. Олар Лейсидің кесілген қолы әлі тірі және өздігінен қозғалып жатқанын түсінеді. Деннис оны күріш қапшығымен басып тастаса да, қолы тұрып, тіпті Сеттің қозғалысын бақылап отырады. Бұл табиғатқа қарсы құбылысты көрген биология бойынша студенті Сет Блейк пен Лейсиге әсер еткен тіршілік иесі шипалы формадағы паразиттік организм екенін күдіктенеді. Паразит қанмен қоректеніп, өзін ұстап тұрады және жаңа иелерді үздіксіз іздейді. Ол ең алғашында Сет айтқан қорғалатын орманнан шыққан болуы мүмкін, ол жер адамдар сирек барған. Көп ұзамай кесілген қол қан жеткіліксіздігінен әлсіреп өледі. Ол метаболизм жасап жатыр. Егер ол жасушалық деңгейде қоректік заттарды сіңіріп жатса. Бірақ жағдай одан да қорқынышты болады. Лейсидің денесі қайта қозғалып, есікті бұзуға тырысады. Бұл Лейсидің өлгенін және оның денесі енді толығымен паразиттің бақылауында екенін растайды. Қызын құтқару мүмкін еместігін түсінген Деннис жағдайға мойынсұнады. Қайғыға батқан ол Сет оны артқы қоймаға апарады, сонда олар бір сәтке алыстап, тыныштануға тырысады. Үшеуі артқы есік арқылы қашуды жоспарлайды. Бірақ кілт болмағандықтан Поли есіктің топсаларын ағытуға тырысады. Сол уақытта Деннис есеңгіреп, болашақ жоспарлары туралы айта бастайды. Лейсимен Мексикаға барып, тыныш өмір сүру, отбасын құру, көп бала көру. Бірақ барлығы шипалы паразитпен бұзылады. Топсаларды ағытып болған соң, ағаш есіктің артында әлі де металл қақпа бар екенін көреді. Сол кезде алдыңғы есікке ұрып жатқан Лейси төбеге өрмелеп шығады. Жағдай одан бетер шиеленсе. Көп ұзамай Гарри атты полиция қызметкері келеді. Ол қазір іздеуде жүрген қылмыскер Деннисті ұстау үшін келген. Олар Гарриге тез кетуді ескертуге тырысады, өйткені сырттағы жағдай өте қауіпті. Деннис тіпті қашуды ойламай, оған көмек шақыруды сұрайды. Бірақ дүкен дыбыс өткізбейтін болғандықтан, Гарри олардың айқайларын естімейді. Ол Деннис екі адамды кепілде ұстап, көлік капотында жатқан адамды өлтірген деп ойлайды. Осы шиеленіскен сәтте Гарри Лейсидің шабуылына ұшырап, денесі қатты жыртылады. Паразит Гарридің денесіне еніп, қанын сорып жатқаны көрінеді. Мұны көрген Поли истерикаға түседі, олардың тағдыры да осылай аяқталатынына сенеді. Деннис көмек келмейтінін түсіндіреді, өйткені полиция оның Мексикаға баратынын біледі және оны сол жақтан іздейді. Жағдайдың ортасында Деннис бұл аймақ қорғалатын орман екенін есіне алады. Ол газ станциясының жанында өрт қоюды жоспарлайды, сонда өрт сөндірушілер мен полиция келуге мәжбүр болады. Олар жанғыш сұйықтық алып, артқы есіктен көп мөлшерде төгеді, ол орманға қарай ағады. Бірақ Сет бұл жоспардың кері әсер етуі мүмкін екенін, өрт станцияға қайта таралып, жарылыс болуы мүмкін екенін алаңдайды. Сол кезде шу естіледі, ол Гарридің беліндегі радиодан шығып тұр екен. Өрт қауіпінен бастарған Сет қызмет терезесі арқылы қарапайым ілгек пен радионы алып шығуды шешеді, осылайша полициямен байланысуға үміттенеді. Деннис саусағын тескен шипаның қолына тарап, саусақтарын сындыра бастағанына байланысты дүрлігеді. Ол жағдайын жасыру үшін қолын шүберекпен орап тастайды. Радио алынып болғанда Лейси пайда болып, дүкенге кіруге әрең қалды. Паразит Лейсидің қолында бөліп жібереді, ол ішке өтіп кетеді. Радио алынғанымен ол зақымдалған және пайдалануға жарамсыз болып шығады. Сол уақытта Лейсидің кесілген қолы өздігінен қозғалып, оларды қуа бастайды. Құбыжықты тоқтату өте қиын болғандықтан, олар сусындарға арналған су қоймаға апаратын тоңазытқыш арқылы қашады. Таң қаларлығы, суық бөлмеге кірген соң қол инстинктін жоғалтып, оларды сезбей қалады. Кенет Деннистің қолы өз бетінше әрекет ете бастайды. Шипалар өсіп тарап қолын сындырады. Жағдай нашарлағанын түсінген Деннис пышақ сұрап, паразиттің таралуын тоқтату үшін өз қолын кесіп тастауға ниеттенеді.
Бірақ ол өзі жасай алмайды. Мұны көрген Поли мен Сет тез әрекет етіп, қолын ұстап, өткір кескішпен кесіп тастайды. Сүйек оңай кесілмегендіктен Сет оны таспен сындыруға мәжбүр болады. Әдіс жұмыс істейді. Деннис саусағын тескен Шипа газ станциясындағы паразиттен екеніне сенімді. Ол полицияның не үшін іздеп жүргенін түсіндіреді. Ол тонау жасаған және жүк көлігінің жүргізушісін атып тастаған. Жүргізуші алғашында тірі қалғанымен 1 жылдан кейін қайтыс болған. Сол уақытта оның әйелі барлық жинаған ақшасын емделуге жұмсаған. Сондықтан Деннис кінәсін өтеу үшін Лейси мен Мексикаға барып, қалған ақшасын жүк жүргізушінің әйеліне бермек болған. Содан кейін Сет паразиттің әлсіз жағын түсінеді. Ол жылуды немесе жоғары температураны тартады. Бұл Блейктегі паразиттің ыстық көлік капотына секіргенін, және олар суық қоймада болғанда оларды сезбегенін түсіндіреді. Осы әлсіздікті пайдалану үшін Сет дене температурасын бөлме температурасынан төмен, шамамен 93-қа дейін түсіруді жоспарлайды, мұзды денесіне қойып. Бірақ 89,6-тан төмен түсіріп алмауы керек, себебі ол қауіпті жағдайға келеді. Дене температурасы түскен соң Сет мұзды ұстап, полиция көлігін алу үшін сыртқа шығуға дайындалады. Сол уақытта Поли артқы есікке петарда лақтырып, жарылыстың жылдығымен паразитті алаңдатады. Суықтан Сеттің денесі қатты дірілдейді, ол мұзды түсіріп алады. Дегенмен ол баяу полиция көлігіне жетеді. Поли Сет үшін алаңдап, петарданы лақтыруды тоқтатып қояды, сондықтан артқы есіктегі паразит жоғалып кетеді. Сет көліктегі радио мен полицияға хабарласа алмайды, дене температурасы қауіпсіз шектен асып кетеді. Паразит қобыжық жылынып жатқан Сетке шабуыл жасайды. Оны құтқару үшін Поли мен Деннис батылдықпен өздерін жем ретінде ұсынып, қобыжықты алаңдатады да тез тоңазытқышқа тығылады. Сол сәтте петардалардың оты ертерек төгілген жанғыш сұйықтықты тұтандырып қойманы өртейді. Жоғалып кеткен кесілген паразит қолы отқа жақындап күйіп кетеді. Негізгі паразит қобыжық от пен адамдардың арасында таңдауға мәжбүр болады. Көп ұзамай Сет полиция қызметкерінің мылтығын алып келіп, қобыжыққа оқ ата бастайды. Бірақ оны өлтіру өте қиын болғандықтан, Деннис мылтықты алып, Сет пен Полиге тез қашуды бұйырады. Бір қолменде Деннис мылтықты дұрыс оқтайды және атады. Бірақ оқ дәрі таусылып, қобыжық оған қатты шабуыл жасайды. Ауыр жараланған Деннис оны алыстатуға тырысып, қайта оқтау кезінде дизель цистернасына қарай атады. Соңында қобыжық отқа оранып кетеді. Соңғы сәттерінде Деннис банк шотының кілтін Поли мен Сетке беріп, барлық ақшаны жүк жүргізушінің әйеліне жеткізуді сұрайды, осылайша кінәсін өтейді. Сондай-ақ ол Поли мен Сетке үйленуді ұсынады. Паразит толық бақылауға алғанша Деннис жанармай цистернасына оқ атып, бүкіл газ станциясын жарып жібереді, қалған паразиттерді, соның ішінде өзін де жояды. Сол уақытта Поли мен Сет көмек іздеп және жүк жүргізушінің әйеліне жету үшін Мексикаға жалғастырады. Сахна қорғалатын орманға ауысады, онда паразит жұққан жануар мәйіті көрсетіледі. Ешкім оның бар екенін білмейді. Бұл қауіптің аяқталмағанын, паразиттің жаңа иелерді, адамдарды немесе жануарларды іздеуді жалғастыратынын көрсетеді. Фильм бұл паразиттің, оны Шипа деп атауға болады, шығу тегін нақты түсіндірмейді. Бірақ берілген белгілер бойынша ол қорғалатын орманнан шыққан болуы мүмкін, ол жерде бір кездері химиялық тәжірибелер жүргізілген. Химиялық заттардың ағуы жабайы организмдерді жұқтырып, оларды фильмде көрсетілген өлімті паразитке айналдырған мутацияға келген. Бұл паразит жылдам бейімделу, иесін бақылау және температураға жауап беру қабілетіне ие, бұл мутация оны одан да қауіпті еткенін көрсетеді.